Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар, 2 сыныптың математика сабағы, 30-шы сабақ. Құрметті оқырмандар, каналға тіркелуді ұмытпаймыз, лайк басамыз. Бүгінгі сабақта 1-ші тапсырмадан 10-шы тапсырмаға дейін бірге орындайтын боламыз. Сабақтың тақырыбы көлем, көлемнің өлшем бірліктері. Сен заттардың көлемін салыстыруды жалғастырасын. 1-ші тапсырмада қараңыздар, ыдыстарды көлеміне қарай салыстыр, не байқадың дейді. Яғни бірінші ыдыста 3 литр деп оның өлшемі бізге жазылып тұр. Екіншінде 2 литр деп жазылып тұрған байқап тұрмыз. Ал соңғысында 1 литр және мына біздің стақанымызда стақанда 1 литр екен. Сонда бұлардың көлемдері бірінші үлкен, яғни 3, одан кейін 2 литр, одан кейін 1 литр. Ал соңғы тұрған 2 қораппен және стақанымыз екеуінің көлемдері бірдей деп айта аламыз. Келесі тапсырмаға қарайық. Келесі тапсырмада суреттегі ыдыстарға қара, сұрақтарға жауап бер дейді. 10 литрлік ыдыс тұр, 3 литрлік, 3 литр, 2 литр және 1 литрлік ыдыстар тұр. Бетоннан әр ыдысқа неше литр сүт құюға болады дейді. Әр ыдыстан, яғни 3 литрлік 2 ыдысқа 3 литрден, ал 2 литрлік ыдысқа 2 литр, 1 литр ыдысқа 1 литр сүт құюға болады. Бетонда 1 литр сүт қалады дейді. Яғни бетонда сүт қалама дейді. Егер қалса, неше литр сүт қалады дейді. Яғни бетонымызда 1 литр сүт қалады. Сурет бойынша өзің басқа сұрақтар қой дейді. Мысалы, бетонға 3 литрлік сүтті құятын болсақ, бетонға әлде неше литр сүт құйылу керек? Яғни 10 мен 3-дің айырмасы 7. Әлі де 7 литр сүт құямыз деген сияқты сұрақтарды бір-біріңізге құрастырып көріңіздер. Келесі тапсырма, 3-ші тапсырмада 1-ші шелекке 3 бетон су, ал 2-ші шелекке 6 банка су құюға болады. Қай шелектің сыйымдылығы артық? Осы сұраққа жауап беруге бола ма? Жауабыңды түсіндір дейді. Бұл сұраққа жауап беруге болмайды, себебі бетон мен шелектің сыйымдылықтары көрсетілмеген екен. Егер сыйымдылықтар көрсетілсе, онда жауап бере аламыз. 4-ші тапсырмада бізде салыстыру берілген екен. 27 литр бізде кем 45 литрдан, 18 литр тең 18 литрға, 65 литр артық 37 литрдан, 100 литр мен 36 литрдің айырмасы артық 24 литрдан, 72 литр мен 28 литрдің қосындысы артық 99 литрдан деп көрсететін боламыз. Келесі 5-ші тапсырмада 34 литр мен 18 литрдің қосындысының мәні, олардың айырмасының мәніне неше литр артық деп сұрайды. 34 литр мен 18 литрдің айырмасы тең 16 литрге, 34 литр мен 18 литрдің қосындысы 52 литрге тең. 52 литр мен 16 литрдің айырмасы 36 литрге тең. Сонда 36 литрге артық деп жауап бере аламыз. Кесте бойынша теңдеулер құр, оларды шеш дейді бізде. Теңдеу құрайық қане. Y пен 24-дің айырмасы 63-ке тең. Оны табу үшін біздер қосу амалын қолданамыз. Y тең 63 пен 24-дің қосындысы Y тең 87-ге. 87 мен 24-дің айырмасы 63-ке тең. 63 тең 63 деп көрсетеміз. 45 пен S-ның айырмасы тең 20-ға. S тең 45 пен 20-ның айырмасы S тең 25-ге. 45 пен 25-дің айырмасы 20-ға тең. 20 тең 20 деп көрсетеміз. Ең соңғы теңдеуде А мен 42-ның айырмасы 18-ге тең. Бұл жерде А-ны табу үшін 42-ге 18-ді қосамыз. 42 мен 18-дің қосындысы 60-ға тең. Тексереміз. 60 пен 42-ның айырмасы 18-ге тең. 18 тең 18 деп көрсетіп қоямыз. Келесі тапсырмада бірінші жолға теңдіктер мен теңсіздіктерді, ал екінші жолға санды және әріпті өрнектерді жаз дейді. Яғни бірінші жолға В мен В артық 5-тен, 8 3 кем 5-тен, 8 бен Y-дің айырмасы тең 3-ке, 9 бен 4-дің қосындысы 5-ке деп жаздық. Ал екінші бағанда С мен 5-дің қосындысы, X пен 20-ның айырмасы, 20 мен 30-ның қосындысы, 60 пен 20-ның айырмасы деген санды және әріпті өрнектерімізді екінші жолға жазып қойдық.
Келесі тапсырма бізде 8-ші тапсырмада есеп берілген екен. Дастан бөшкеден 19 литр су алып, оны аспауға құйғанда бөшкеде 24 литр су қалды. Бөшкеде неше литр су болған еді? Бұл жерде не туралы? Яғни дастанның бөшкеден суды алып құйғандығы туралы. Не белгілі бізде? 19 литрді алғандығы белгілі және 24 литр қалғаны белгілі. Не белгісіз? Бастапқыда бөшкеде қанша литр су болғандығы белгісіз екен. Оны тауып үшін жазамыз. Алды 19 литр, қалды 24 литр, болды белгісіз литр деп көрсетеміз. 19 бен 24-тің қосындысы 43-ке тең. Бөшкеде 43 литр су болған еді деп жауап беретін боламыз. Келесі тапсырма 9-ші тапсырмада салыстырамыз. 48 литр кем 84 литрдан, 92 литр артық 29 литрдан, 23 литр мен 47-ның қосындысы тең 24 литр мен 46 литрдің қосындысына, 78 литр мен 29 литрдің айырмасы тең 27 литр мен 28 литрдің айырмасына. Келесі 10-шы тапсырмаға да келдік. 10-шы тапсырмада сыйымдылықтары 10 литр және 3 литр болатын 2 ыдыс берілген. Осы ыдыстарды пайдаланып 8 литр суды қалай құйып алуға болады дейді. 3 литрлік ыдыспен 3 рет құйсақ 9 литр су болады, ал тағы 1 рет алып 9 литр суы бар ыдысқа тағы құйсақ 1 литр ғана сияды. Енді 10 литр ыдыстағы суды төгіп, 3 литр ыдыстағы қалған суды оған құйсақ 2 литр болады. Сонда 3 литр ыдыстан 2 рет құйсақ, барлығы 8 литр болады екен. Міне осы әдісті пайдаланып, 8 литр суды осылай құйып алуға болады. Қазақтың байырғы сыйымдылық өлшемдері торсық, саба, мал терісінен жасалған сұйықтық, шұбат, қымыз тағы басқа құюға арналған ыдыстар болған екен. Құрметті оқырмандар, біздер бүгін 30-шы сабақ бойынша 1-ден 10-шы тапсырмаға дейін тапсырмаларды бірге орындадық. Сіздерде каналға тапсырмаларды бірге орындау түсінікті болатын болса, ұнайтын болса, каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.